басына бүлінген Меденовтер. Ағайында әншілер өз арасында кімді мұқты санайды? Бұлардың жетістіктері мен жетістігім деп қабылдаймын. Ермектің де, Айдананың да. Возможность дейді ғой, орысша. Сондай негіз болған кезде, соны мен пайдаланбаппын да. Ал қазір Айдана танымал, мені барған жерде Айдананың ағасы дейді. Сахна бәсеке алаңы. Өнер болған жерде өкпенің де болары анық. Бірақ кейде жігіттердің артып кететін кездерде болады. Енді әркімнің өзінің бір сондай ойына, деңгейіне байланысты нәрселер бар. Нұржанов беделхандармен бәсекеге түспек. Жоқ, онда болған жоқ. Білмеймін, бәрі солай айтып отыр. Ағайын тату болса, бағындырар асу көп. Өнердегі Меденовтер оны дәлелдеп те жүр. Алайда танымалдылық бәріне бірдей бұйыра бермейтін кездер де болады. Бір-бірімізді әрқашан ешқандай бәсекелестіксіз, бір-бірімізді қолдаймыз. Солардың арқасы біздің арманымыз орындалып, осылай сахнаға шығып атқанымыз қандай жасқа келсемде. Андай возможность дейді ғой, орысша. Сондай негіз болған кезде, соны мен пайдаланбаппын да. Жіберіп алдыңыз? Жіберіп алдым, иә. Өйткені мен байқауларға қатыстым сол кезде, Меденов Ермек деп танитын. Айданаға жаңа Ермектің қарындасы деп айтатын. Әрдайым сол кезде 2005-2006 жылдарда. Қолымды мезгілінен кешірмедім дейді үйдің ортаншысы. Бәлкім жіберген мүмкіндік аялдамаңызға айналып келер. Енді ол сол жаңа сіз айтып тұрғандай жарып шығатын бір дүние керек болып тұр. Сонымен бұйырса көреміз, иә. Иә, не десек те бастысы олардың сыйластығы басым. Сыйластық демекші жұлдыздар кей жандардың асыра сілтейтініне наразы. Мұны көрген Жұбаныш мырза. Аманғалиден сабақ алмаймын мен ешқашанда. Ол менен алсын. Ол мен оны сын деп қабылдаған жоқпын. Енді ол менің бауырларым әзіл деп қабылдадым. Алайда Жексен ұлының ашуы шай орамал кепкенше. Қалым көрермен де әншіні әнші, актерді актер ретінде көргісі келеді. Кей жандардың тіпті өнер жолына бет бұрғанын құп көрмейді. Ондай пікірлер көп, бірақ адам жастайынан кішкентай кезінен өнерде жүрегі соған өнермен демалып тұрғаннан кейін ешқандай басқа істей алмайды екенсің. Әнші пікірінен қолынан келсе қонышынан бас деген ойды аңғардық. Ал Назым Меденованың күйеу баласы Нұржанов өзге дүниені шығармақ. Иә, біз дәл осы өзгелерді айтамыз. Әлішер мырза тобына өзінің жарынан аумайтын аруларды жинаған. Аха, өзге. Қыздардан 17 жаста. Аха. Те әдемі қыздар, жуырда көрерсіздер. Ал беделді беделхандармен бәсеке қалай болмақ? Осы жылы мен екінші топты құруға бел болып отырмын. Қыздар тобы. Біз енді телевизор қарамаймыз, бірақ айтып жатыр, жаңа қыздар тобы құрайын деп жатыр деп. Не де болса, әліптің артын баққан дұрыс шығар. Алтан Шолпанның назарларыңызға ұсынған жұлдызды жаңалықтары осындай.